балапаным, атты міне алдыңнан даратаным, жаратқанға жайылып алағаным, бақытыңды сұрадым сенің. Күш алуды сен үйреттің, толтырып құшағымды, өз қолыммен кесейін тысауыңды, сөнбесінші шырағың сенің. Тәй, қас басып қатарыңнан қалма жаным, тағдырың болар бәлкім таңдағаның, бастасын арманыңа әр қадамың, ұмтыла бер алға жаным. Қас басып қатарыңнан қалма жаным, тағдырың болар бәлкім таңдағаның, бастасын арманыңа әр қадамың, ұмтыла бер алға жаным. Бәрі сенің тәтті күлкіңнен табылады, өзің туған осы үйдің шаңырағы, шамшырағың болсын жағатын. Күлімдеші, тағдырыңнан ешқашан түңілмеші, ал ғұмырда жолыңнан сүрінбеші, бақытыңа бастап баратын. Тәй, қас басып қатарыңнан қалма жаным, тағдырың болар бәлкім таңдағаның, бастасын арманыңа әр қадамың, ұмтыла бер алға жаным. Қас басып қатарыңнан қалма жаным, тағдырың болар бәлкім таңдағаның, бастасын арманыңа әр қадамың, ұмтыла бер алға жаным. Бастасын арманыңа әр қадамың, ұмтыла бер алға жаным. Тәй, қас басып қатарыңнан қалма жаным, тағдырың болар бәлкім таңдағаның, бастасын арманыңа әр қадамың, ұмтыла бер алға жаным. Қас басып қатарыңнан қалма жаным, тағдырың болар бәлкім таңдағаның, бастасын арманыңа әр қадамың, ұмтыла бер алға жаным. Бастасын арманыңа әр қадамың, ұмтыла бер алға жаным. Келе жатқан құдағиларымызды қарсы алайық ағайын. Ой, басталды түйір, ойымыздың түріне ақ
келиңиздер. Башабыздың ак бесик алтын бесикти аркалап келип турган кудакыйларыбызда ак төргө чакырамыз. Жайгасыңдар.
Аллахтың нұры екен. 18 мың ғалам жаратылмай тұрған кезде пайда болған. Сондықтан да сіздер мен біздер өмір сүріп жатқан мынау жер анамыздың өзі Алланың бесігінде тербетіп тұр екен ағайын. Міне қазақ дана данышпан бабаларымыз сондықтан да айтып кеткен бесіктің 7 қасиеті, 70 түрлі сауабы бар деп. Төрткүл дүниедегі киелі шаһар сайрам, киелі тау қазғұр, малдың ішіндегі адалы қой, несібенің биігі шілдехана бесік той деген екен ағайын. Олай болса, Ертөре балапанымыздың ғұмырындағы ең алғашқы тұңғыш тойы шілдехана бесік тойына қош келдіңіздер! Той жасап ата-сарқаның төрінен орын беріп отырған Алатайдың әулеті болса, алдымызға Ерғали атасы менен Бағила апасы қолдап, қоштап, қуаттап келе жатқан балапанымыз Ертөрені бойтұмар ансамблінің әдемі әні менен алып келеміз ағайын сіздердің қошеметтеріңізбенен. Қошеметтеп қойдыңыздар ма ағайын? Бір жалпы халықтың арасында мынадай бір сөз бар. Ойбай, көзі жаман екен деген сөз бар. Бір адамдардың көзі негізі өзі өткір болады. Көзінің энергетикасы мықты болады. Сондай адамның көзі шынында да балаға өтіп кетуі мүмкін. Араларыңызда көзі жамандар болса, көздеріңізді басқа жаққа салып отырыңыздар. Ертөренің көңіл күйі бұзылып қалмасын. Ертөрені ортаға атасымен, апасымен бірге шақырдым. Ерлан, Мерей, сіздерді кім шақырды? Сіздерге бала қайда? Бірінші бала атасымен апасыныкі, екінші бала атасымен апасыныкі, үшінші бала атасымен апасыныкі, төртінші балада атасымен апасыныкі, сосын бесінші балада атасы апасы өзі айтады бала кімдікі екенін. Олай болса, ерекең менен бәкеңе құтты болсын деп тағы бір. Ерғалымызда Бағила ханым, адам ұрпағымен мың жасайды дейді, мұңсыз ғұмыр кешіп, ұрпақтарыңызбен мың жасаңыздар. Тойларыңыз құтты болсын, қуанышты бөлісу үшін көрдіңіздер ме қаламыздағы ең мықты салтанат сарайына ең жақсы көретін, өздеріңіз құрмет тұтатын ең жақын адамдарыңызды шақырып, қуанышыңызды бөлісіп, ақ дастархан төріне жайғастырып отырсыздар. Келіп отырған адамның әрқайсысында жақсы тілек, жақсы ниетті арқалап келді деген ойдамыз. Олай болса, әулеттің тұғыры биік тұлғалары Памзат апамызды, Сапаргүл апамызды, Сырға ағаларымызды алдымызға шақырып,
сол ақ жаулықты аналарымыздың ақ батасын алып алса, қадірлі қауым, кәнекей, сіздердің қошеметтеріңіз. Пайғамбарды туған әйел екен ағайын. Міне, сондықтан да адамзат баласы дүниеге келгенде ең бірінші тойын тек әйелдер ғана тойлайтын содан екен. Байқадыңыздар ма? Ер азаматтарымыз көп емес, болған күннің өзінде де ер азаматтар өздері білет, ес тойға келгенде қай жерге отыру керек екенін байқаған шығарсыздар өздері орындарын тапқан, сол жерде отыр. Соныменен той ағайын ол алғашқы той. Жақсы еркектің ішінде алтын келі ататады, жақсы елдің ішінде алтын бесікті ұл жатады деген қазағымыз. Олай болса, алтын бесікті ұлдар мен қыздарды тәрбиелеген алтын құрсақты аналарымыз алдымызда. Алтын құрсақты аналарымыздың ақ батасын тыңдайық, ақ ниетін тыңдайық. Бәріміз де анадан тудық емес пе? Олай болса, құрметті қауым, аналарға деген бір қошемет болсыншы. Апа, әсіңіз өтеміз. Сұрайын ба? Кім бірінші күйеуге тиді деп сұрайын ба? Қайсыңыз бірінші күйеуге қашқан едіңіздер деп сұрайын ба? Апа, бастайын. Мына тойлары толға боласың ба сен? Құтты боласың сүндет тойлары. Енді бірінші той ғой, той деген алдында. Алтын бесігі құтты бола берсін деп, үлкен жігіт болып өсе берсін, әке шешесінің мейірімді болсын, білімді оқушы болсын, қолынан келмейтін нәрселер болмасын, бәрі билесін, елді билейтін азамат болсын. Айналайын көпшілік, міне, қазақтың аты осы тоймен белгілі дүние жүзіне. Қазақ елінде, басқа елде бұндай той қылмайды. Қазақ елінде тапқанын тойға жұмса деген не бар? Бата береді. Тапқаныңды тойға жұмса деп. Міне, қайным мен келіннің тапқанын тойға жұмсап бүгін немересінің бесік тойын ма жасап жатыр екен. Той құтты болсын. Жиған тергендерің барлығы отбасыларыңа, бала шағаларыңа бұйырсын. Артыңнан ерген ұрпақтарды Алла қайда жүрсе де жебеп жүрсін. Жол көрсетсін, жолы ашық болсын. Жортқанда жолы болып Қыдыр баба жанында жүрсін. Айналайын көпшілік, міне, осындай тойды аңсамаған адам бар ма? Жұрттың бәрі аңсайды. Бала сүйсем дейді, немере көрсем дейді, шөбере көрсем дейді. Айналайын қазақ халқы, айналайын туысқандар, ағайындар. Алладан не тілесеңдер де тілектеріңе жете беріңдер. Тілектеріңе жете беріңдер. Білгенде өткен өмір жалған екен, жастық шақ қайта келмес арман екен. Кәрілік өміріңнің күзі болса, жастығың романнан үзілді екен. Жастығыңнан роман жазуға болады. Өмірдің қадіріне жете білсең, сыйласып, сөзіміздесіп жүру керек екен. Міне, бүгін қайнымның арқасында көрмеген адамдарымды 3-4 жылдан бері көрдім. Рахмет, рахмет айналайын. Өзім жұайым осы әулеттің үлкені еді, осы әулетті басқарып жүретін еді, өте қатал кісі еді. Сені де дұрыс деуменен өзім әкесіз өскенем. Балдарға қайтсем де осыны әке қылам деп
сөз қайтармай соның алдына түсіп жорғалай бердім ғой. Бір күні бейшара, байғұс, не көрдің сен байғұс? 50-сін бір той қып берейінші деп той қып берді ғой. Сол тойда айттым ғой. Әуекең, өз дегені болмаса, әуекең біздің көнбейді. Айдау мен әйелдің ешқашанда жүрмейді. Әйел түрі ері деп айдау мен жүрдік қой. Бақырау, қаранардың бары жақсы дедік қой. Ал сол жаңағы өзім әкем жоқ болған соң бір әкелі қылам балаларым, қайтсем де әкелі қылам деп. Әкесіз өсіп едім, айналайын. Әкесіз өсіп едім. Сондықтан да балдарымды әкелі қылам дедім. Соның айтқанымен айдауымен жүрдім. Міне айналайын көпшілік осы балдар сол менің шалымды көрді. Барлық жерді басқарып жүретін еді. Міне шешкен енді үлкеніме кішкентайыма қошағым мен сол шалым 2 жас үлкенем өзінен. Ол 49-да мен 47 едім. Содан әйел әпердеумен өтті. Со әйелді әпердеумен соны айтып жүрейін. Алдартымды мен ойлап рұқсат бердім өзіне. Бұл мінез тұрғанда қайтып келер өзіммен. Едеген кемеңгер апамыз, анамыз, Панзат анамыздың айтылған ақ тілегі Аллах тағалам құлағына шалына берсін. Сырғап айтасыз ба? Ал айналайын қайным келін, мына тойларың құтты болсын жаным. Мына кішкентай, себепкер кішкентай ғой, бауы берік болсын, үлкен азамат болып өсе берсін. Солардың рахатын көріп, балалардың сол немере шөбере сүйіп ортасында жүре беріңдер. Тойларыңыз той болсын, мына құдағиларға да той құтты болсын. Ақжауапты аналарымыздың айтылған тілегі Аллах тағаланың құлағына шалсын. Орамал том болмайды, жол болады. Той иелерінің атынан, иқтарынан бір-бірден крутой орамал жабылсан ағайын. Қыздар, сіздердің аттарыңыздан бұл шапалақ қағызын кәнде қошеметтеп қойыңдар. Бағила, сен істейсіз екен суретке. At çaptırıp şapan çapan bazarınay Üstü kalıp yılı türlü kalır zamanlar Hazar kana özgürlüğünü bazarınay Kündür kıyıyla kazar Özüm түсірме басай. Маған жүріп қойыңыздар. Рахмет, бәрекелді. Кәне, аналарымызды ақтөрге шақырамыз. Мінекей, сонымен той басталды екен деп отыр екен. Алдарыңызда ас қойып, қолдарыңызды бос қойып отырған Алатай әулетінің әдемі ақ дастарханына дәмге қараңыздар ағайын. Біздер әнімізді бастайық. Ән керуенінің басын бастап келіп отырған қазақтың Наркенжесін алдарыңызға шақырайын деп тұрмын. Шәмші Қалдаяқов атындағы облыстық филармонияның әншісі, ерен еңбек үшін медалінің иегері Наркенже Серікбаева. Қошеметпенен қарсы алыңыздар ағайын. Жайлауында жүрген жігіт базы қой, дос
ән шырқап аткандағы ұрғандағы шапалақтарымыздан айналайын. Наркенже қыз келді деп, еркелетіп, қошемет ұрып жатқан Алла сіздерге разы болсын. Сол ризашылығымды білдіріп, бейжігіттер дәләғамыздың әніне жазылған «Ризамын» деген керемет әнді тартып өткім келіп тұр. Мен сіздерге ризамын. Алла разы болсын сіздерге. Ән қазақтың елінде осындай той болсын. қойыңыздар ағайын. Той құтты болсын, жұмысты болсын. Саған да жұмысты болсын. Біз тойға барайық енді сол қызымыздың. Құрметті қауым, негізі әркім әртүрлі сөйлейді. Мысалы, батыр сөйлей қалса жауға салған ойранын айтар. Ақын сөйлей қалса қызыл думан тойдағын айтар. Томағай сөйлей қалса ішіп жеп қойғанын айтар. Қойшы сөйлей қалса қойын бағып жайғанын айтар. Ұры сөйлей қалса қашып қысқан сайдағын айтар. Жаман сөйлей қалса қай-қайдағы жай-жайдағын айтар. Жақсы сөйлей қалса сөздің нағыз қаймағын айтар деген. Олай болса сөздері қаймақта, өздері салмақта. Ортаға әулеттің түп нағашылары, яғни Ерекеңнің нағашылары, және де баламыз Ерланның нағашыларын, сосын мұнда біздің ақжауапты аналарымыз, құдағилар, көпбаласы ханымдар отыр екен. Ортаға Ерланның нағашы әжесі Батпа әжеміз бастаған, яғни Бағиланың анасы Батпа анамызды ортаға, нағашылары қауымы Салтанат, Нұрсұлу, Айгүл, Меруерт, Жамила, Ерсейіт, Эльмира, Ерекеңнің нағашылары, түп нағашылар ортаға Гүлнар, Үрімқыз, Перизат, Үзадатты
түп нағашыларды ортаға шақырайын деп тұрмын. Құдағилар, Күркбалас ханымдар отыр. Зәуре ханым, Нұрбану, Гүлмира, Роза, Ләззат, тағда Ләззат, Таспике, Нұргүл, Ұлтуған, Назира атты құдағи, құдашалар, Күркбалас ханымдар. Бірге келеміз нағашылармен бірге. Қадеки, билеп келеміз. Жай келмейміз. Батпанамыз келе жатырған сияқты ортаға. Осы анамыз тұрған кезде қыздар сіздерге сөз байда. Ең бірінші тұрмысқа шыққан, күйеуге қашқан, білмеймін күйеуме қашты ма, мүмкін арнайы ұзатылып шығарылған шығар, мүмкін бортовой госпитальмен қашты ма, кім біледі әйтеуір. Уақытысында өзінің сүйгеніне сүрінбей қосылып, соның арқасында бүгінгі таңда немере, шөбере, шөпшек сүйіп отырған Батпа анамызға бір қошемет қыздар. Canım, Ergani, Bakata canımdan, toylar mutlu olsun. Eğer başka toyların koyacağız canlarım. Buna ben de türlü apaların, mezirlerin, kültür dostların, nağaçların, keşişin, sengililerin, ödellerinden çağırıp, bas bozup, toy vergenine mındağır şükür etmeye çağırın. Aynalayın, ben toyu toyuna seversin. Bu da bana zaman algaçlı toyum. Bayanım olsun, bu da bana bu olsa ağayın tuzsadarım. Bu da bana yerden çıktı toyu. Memleketke vargan toyu. Barlık toylarına koyumuna olsun. Denlerim rahmet. Buna ağayın tuzsadarına, evcatlarına, akbevcedelerine, nağaçlarına. Bunda bir rahmet sen koyuna bölüsüp, koyunun içine gelip, olsun var sen jaksınlığından, koyduğundan şanı gekeuğunun jinalıp otur. Aynalayında koyun tuttuğula versin. Aynalayın dediğim, var jaksızlık diyeyim. O da kalasa, sen de ben kısatın dinleyelim, şöbürümün toyun görüp, ona kişkete jaman balapanının jaksı uzak olsun, sonun kızına koymayı görüp, tut güre verip, ardından yere versin, kız kovabat güle vereyim. Ya, özümüzün yolumuz var. Rahmet үлкен. Құдаша, бүгінгі тойларыңыз құтты болсын, той-тойға оласын. Кішкентайларыңыздың бауы берік болсын. Алдарыңызға күліп ойнап шапқылап өсіп өне берсін, артынан есе берсін. Дәл осындай той жылда бола берсін. Апа, аман болыңыз, деніңіз сау болсын. Той-тойға оласын, тек жақсылықта ұстап, қуанышта бас қосуды нәсіп етсін. Nağaçlar, tut nağaçlar, yere gelip nağaçlar söylüyor mu? Ya, nağaçlar söylüyor. Вообще, siz söyleniz.
Бағила, Ерғали, немеренің тойы құтты болсын, өссін, көбейсін, қаласы артынан ере берсін, соның рахатына қызына тойма екенге жұмыр қартайын жүре беріңдер, тілектеспін, той құтты болсын. Ерғали, Бағила, немерем құтты болсын, дені сау болсын, соларды бағып екеуін қызығын көре беріңдер. Артынан жүре берсін, тойын той бола берсін. Ал Еркабай, Бағила жаным, мына алғашқы немерелердің тойы құтты болсын. Мына құдағилар, құдалар, және де төрге шыққандарыңыз құтты бола берсін. Жиен құтты болсын сіздерге. Бағила жаным, мына алғашқы өзіңнің еңбек сіңіріп істеп жатқан тойы құтты болсын. Құдай қаласа, Ерка екеуің бір жаста қартайындар, тойларың тойға ұлассын. Осы өсіріп жатқан немереңнің артынан бере берсін. Той боласа берсін. Осыны қанағат деп тұрсыздар ма? Айтам десеңіздер, микрофон берем. Құрметті көршілер, бүгін өте керемет дастарханда, керемет тойдың куәгері болып отырмыз. Ерка Бағиларына қуаныштарың құтты болсын. Бесік деген әр перзенттің, әр отбасының ең үлкен тойы. Мына алып келген бесік құтты болсын. Бағила, Ерка екеуінің ұрпағының өсіп өлетін құтты мекені болсын. Артынан берсін. Бала шағаларың көп болып, солардың қызығында Ерка екеуің бірге жүріңдер. Ағайын туыс бауырларың аман болсын. Бұл тілекті айтып отырған группалас достарыңның атынан деп қабылдарсың. Және біздің арамызда Әли апамыз әжеге арнап бір өлең айтып береді. Той құтты болсын. Мен енді орыс тілі маман болған соң орысша бір өлең жазып едім. Өзім бір әже болғанда соны. Бәрін әжеде ана, әже болатын. Бәрімізге құттықтап, соны айтқым келіп отыр. Счастье бабушки дейді. Счастье бабушки в детях и внуках. И порой нам трудно понять, что, забыв про болезни и муки, ей приятно ты постоять с думой сладкой о том, что придет ее радость и чудо, крепко обнимет за шею, потом сядут вместе они пообедать за богатым и вкусным столом. Не лишай ее радости этой, ведь в мечтах он уже президент. Это жизнь нелегкая удача, это жизнь прекрасный презент. Президенттеріңіз көп болсын. Біздің атымыздан да сіздерге презент болды, тамаша, тойдан толықтай деген ыстық ықыласымызды білдіреміз. Бағила ханым, ортаға келіңізші, анамыздың жанына сөйтіп, құрметті ханымдар, нағашылар есепке суретке түссін. Пожалуйста, сосын ортаға биге шақырам баршаларыңызды. Жұлына билейміз ағайын.
негізі. Қане баршаларыңызды жайғасуға шақырамын, сіздер үшін кәмшат дейді обалдарыңызды қарсаңыздар.
іздеп жүрейік осылай. Болды. Ой, ара. Не кәдімгі қалдым. Біз қазақ анасы мен баласын жылатпаған қазақпыз. Осындағы жаңа ән айтып отсам, қосылып отқан жоғарыдағы аналардың құрметіне. Әдемі ана деген керемет әнді сіздердің құрметтеріңізге тарту етеміз. Сіздерден пайғамбар шықпаса да, пайғамбарды дүниеге алып келген сіздер. Аман болыңыздар. Енді мен былай қарап айтқаннан сіздер ренжімей отырыңыздар. Сіздер аман. Аман болыңыздар. Sağlığı үшін басымның көзім
Наргенже қыздарымызға қошемет салып қойыңыздар ағайын. Бәрекелді. Енді бір тойымыздың ең бір әдемі жерлері құлағым екен, қандай бесік әкеп деген сияқты сол жерге келіп қалдық, құрметті ағайын. Ерекең Ерғали мырза, Бағила ханым, Хайролла құдаңызбенен Айсара құдағиыңызды ертпесеңіздер, ақ бесік, алтын бесікті арқалап келіп отырған. Жалпы есік арқалағаннан бесік арқалаған артық тұрады деп қазақ халқы тегін айтпаған. Бағана тойдың басында айттым ғой, жер анамыздың өзі сол Аллахтың бесігін тербетіп тұр екен. Олай болса, баламыз ертөрені тербететін бесікті әкеп тұрған Хайролла құдамызбенен Айсара құдағиымызда Ерекең Ерғали мырза, Бағила ханым алып ертпесеңіздер. Дұрыс, ең басты қару. Сол қаруларын аласын, сосын құдаларымыз тұратын шығар, Хайролла құдамыз емен. Ереке, Ерғали мырза, сіздер шақырып тұрмыз. Ертөренің атасы екендеріңізді дәлелдейтін тұс осы жер негізі. Одан кейін іздемейміз сіздерді, қазір келіңіздер. Қошеметтеңіздер, аталары келіңіздер. Шайдай біздің етін құдалар, біздің шайдай біздің етін құдалар. Қыздар, не байқадыңыздар? Таза южанский, чемкенский, техасский вариант. Жігіттер ортада, әйелдер шетте. Негізі бар ғой, құдағилар екеуіңіз ортада, және ауысып тұрыңыздар, әркім өзінің құдасының қасына тұрсын. Әркім өзінің құдасының қасына. Онсыз да бірге жүрістер ғой, осында тойда хотя бы құдалардың жанында тұрыңыздар. Ал құтты болсын. Терезе тең, терезесі кең, түтіні түзу, шаңырақты шаттыққа бөліп, ұрпақтар сабақтастығын жасап жатқан біздің ертөренің нағыз өмірдегі кришалары, разборщик, мафиялары, аталары мен апалары алдарыңызда. Ерлан мен Мерей қайда екен? Ерлан Мерей кетсін. Кеп тұрыңыздар енді не жерде. Кішкене де болса қатыстарыңыз бар ғой, каким-то образом қатыстары бар. Әке шешелерінің сөзін тыңдасын. Ерлан мен Мерейді бері шақырып қойыңыздар. Қош келдіңіздер. Есік, бесік екеуінің ортасы жер менен көктей. Сол шыққан қыз шиден тысқары дейді. Шиден тысқары шыққан қыз сол елге барып, ұрпақты көбейтіп, жүздеріңіз жарқырап, бір қауым ел болып, бесік арқалап келіп тұрсыздар. Керемет қой ол. Ол күнге жеткен де бар, жетпеген де бар. Сондықтан да Хайролла құда алғашқы тілек өзіңізден болсын. Бар ма поддержкасы Хайролла құдамыздың? Бар ма? Девушка, поддерживаем. Ассалаумағалейкум. Мына бүгінгі ертөре палуанның алғашқы тойына жиналған қонақтар. Тойларыңыз құтты болсын. Енді не дейміз енді кішкентай балапанға өмір тілеймін. Құда қаласа артынан іні қарындастары ере берсін. Құдаларының үйлеріне тек жақсылық тілеймін. Құда қаласа үйлеріңізде тек жақсылық тойлар көп болсын. Соң куәгері болайық. Құда қаласа мына жігіттің той құтты болсын. Басқа не деймін мен, өмір жасы ұзақ болсын. Көрген тек жақсылық болсын. Сол тілерім сол. Рахмет, құдамыз жаман қатысасыз қалдыңыз.
Өйткені ойлады да, біз еркектер бір бұрышқа барамыз да, ішіп жеп, ешкімге көрінбей шығып кетеміз деп ойлап қалды. Какой там? Қазір ұстаймыз сіздерді, бәріміз қоршап. Ничего себе, да? Просто так ішіп жеп кету үшін депті да, Болмайды олай болмайды. Қазір бірақ қыздар, отырған қыздар биге шақырасыздар. Міне сол. Енді жалпы құда болу, құдағи болу, одан кейін ата болу, әже болу, ол әлеуметтік статус ағайын. Бір сатыға жоғары көтерілу деген сөз. Сіздер қазір бір шама адамдардан бір саты, бір баспалдаққа жоғары тұрсыздар. Себебі әлеуметтік статус. Ата, апа, әже деген есім. Құтты болсын Айсара ханым, сіздерді қолдап, қоштап, қуаттап, бүкіл алтын уақыттардың бәрін жиыстырып, жоқ, ұят болады. Хайрекең мен Айсара ханымның жағы қолдап, қоштап, бесік тойына барып қайтайық деп келіп отыр осы кісілердің барлығы. Олай болса, сіздердің мерейлеріңіз, сіздердің мәртебелеріңіз өскені құтты болсын. Келесі тілекті Айсараға деген барлық қолдау. Қайда? Қолдаңыздар. Саламатсыздар ма, құрметті қонақтар. Осы жиналған, бесік тойға жиналған қауым. Мына құда-құдағи, алғашқы немерелеріңіздің бауы берік болсын, бесік той құтты болсын. Осы жерге жиналған барлық құрдастарға, достарға, ағайын туыс бауырлардың барлығына құтты болсын. Бұл жерге енді алыс адам келмейді ғой. Аруақта, бұл шаңырақта қуаныш көп бола берсін. Ертөре батырымыздың артынан ере берсін. Бұл қыздарымыз көп болсын. Біз соның шашбауын көтеріп бізде келе берейік, құда қаласа. Ерлан, Ерей, кішкентай бөпелерің, енді әзірше сендерге бөпе жоқ негізінде. Осы ата-анасындар ғой, енді сендерге де құтты болсын, өмір жастарың ұзақ болсын, мына босағаларың кең болсын, үлгілі отбасы болыңдар, әке-шешелеріңді құрметтеңдер. Әр уақытта, жақсылықта, қуанышты күндерде кездесе берейік. Салихалы ұрпақтарымыз көп болып, осы шаңырақта тек қуанышты күндерде кездесіп жүре берейік. Мына абысын ажындарым, құрдастарым, әпкелерім, барлықтарыңызға рахмет. Менің осы жалауымды жалбыратып бізбен бірге келгендеріңізге алғысым шексіз. Әмин. Абысын ажындар, сіздерге де біздер барамыз, қайтарамыз деген әңгіме тұрғастарына байқадыңыздар. Құда қаласа қайтарамыз, келмей қалған абысындарды көреміз деген әңгіме басты. Көріп қоямыз да, кім келмей қалды деп. Рахмет. Негізі бара дейін қатты күздіңіздер ғой. Енді ереке, ана бір соңғы кезде бар ғой, қазақтарда мынандай сөз шыққан. Қыздан туған сағыз, өзіңдікі нағыз, қыздікі самапал, өзіңдікі оригинал деген да, сондай бір. Сол нағыз батыр тұлғалы палуаныңыз, нағыз небереңіздің бауы берік болсын, ата болғаныңыз құтты болсын. Ата болған деген түк жараспайды, сізге тым да жараспайды. Ата деген сөзді түк ұқсамайсыз атаға. Как будто бір құдашаға құда түсуге кетіп тұрған жігіт сияқтысыз. Құтты болсын, әрбір бала немере туған сайын осылай жап-жас болып күліп ойнап, мына әдемі күлкілеріңіз құда қаласа 1000 жылға дейін ұласып, араларыңыз ынтымақпен, ауызбіршілікпен жүре беріңіздер. Тойыңыз құтты болсын. Өзі құлшағаштар мынадай бір әңгіме бар. Барлық бойдағы қадір қасиеттің барлығы құлшағашлық қыздарына кетіп қалған екен деп. Олай болса, Крутой құлшағаштың жігіті сөйлейді. Бар ма? Лакер шықса, қошеметпенен Ерғалида. Құрметті көпшілік, естіға келіп, қуанышты көрсетқандарыңызға, барлықтарыңызға рахмет. Негізі біз берді болмау керек еді, негізі. Қуанды ғой. Негізі басқа ресторан. Бажан келіп бәрін біз көрдік. Әнейше. Рахмет барлықтарыңызға. Құтысы дайын болған жоқсыз,
Yine de tırmıcı babana geliyor, söylüyor yine geliyor. Bir yıl doğru, kuman gün masayı çeviresin mi? Sen de biliyorsun. Neresi senin bağı bir yer olsun. Bugün azama turbesin. Balanın gelin ölçüp verse şu dört jasargen karayın. Rahmet varlıklarınızla. Kudadan nasip ettik. Ерлан Мери уәде берді ғой, балалар туа берсе, 3-4 жасқа дейін жеткізе береміз ғой деп, осы сөзін ұстап алыңдар. Осы сөзге қатқандар солай айтқасыз деп, көпшіліктің алдында уәде бергенсіз деп. Неге басқа жаққа кете алмай қалды? Себебі екі құданың ең жақсы көретін кухнясы Гранд Прага. Амал жоқ байланып қалды. Себебі басқа ресторан емес, барлық ресторанның ең мықтысы Гранд Прага. Гранд Праганың дастарханы да күшті. Екі құда бас қосса, осы жерде қосатын еді. Амал жоқ, құдағилармен Бағила екеуі алып алды ақылдасып. Амал жоқ, бұрышқа отыруға тура келді сөймен құдаларымызға. Құтты болсын, бүгін бәрі әзіл ой. Заман құрдас дейміз. Бағила хат, ата, енді бұл жақ, ата болса, сіздің апа болғаныңыз әже деп түпте жүріспен. Құдай-ау екеуі бір класстың қыз сияқты түріне қарасаңыздар. Құтты болсын дейміз, бауы берік болсын, әдемітрек енді өзіңізден болсын, көп сөз байып. Құрметті қонақтар, ағайын туыс бауырлар, жер-жаттар, құдағилар, келгендеріңізге көп рахмет. Біздің қуанышымызды бөлісіп отырсыздар. Алғысым шексіз сіздерге. Дендеріңіз сау болсын. Осындай тойымыз көп болсын. Біз немереміз үлкен азамат болып, артынан көп балалар еріп, үлкен шаңыраққа айнала берейік. Сіздерді көргеніме қуаныштымын. Той-тойға бассын. Тойларыңыз тойға баса берсін. Ата болған, апа болған құда-құдағиымызға деген сый-сапатымыз қабыл алыңыздар. Құдалар, шаттық тойға келіңіз, құтты болсын бүгінгі шыққан биік төріңіз, аққалаған жүргерім атауар. Құдағиға неге еріп атсақ, құдағиға неге еріп атсыздар, жасырып елден айтсаңыздар, неге еріп атсыздар. Керемет комплект. Құдаға бір костюм шалбар жетеді, алып құдағиға білезік, алқа, сырға, жүзік, Италияның алтын екен. Қыздар, көремай отырыңызға, көрейікті жақсылап қошеметтеңіз. Сатып алу үшін сен өте алмас бағаңды. Суретке түсейік. Суретке түсейік. Суретке түсейік. Өте асыл сұлтандар екен. Бұрыш күшті кәп болып жатыр олар. Бәр кәп болып жатыр. Қамар дайын екен мына жақта ыстық дәм келіп жатыр. Қасалайық. Дәмі келіп жатыр. Бас келіп жатыр құдаға. Бас қойылды. Бәріміздің алдымызға ас қойды. Бойдылар ансамблі сол астың дәмі келіп кеткен сізге үшін болады. Бәрекелді. Осы деп
құтты болсын, тойларыңыз той болсын. Әлеміз жұрттаймыз, сіздердің құрметтеріңізге ауылдарыңыздан мен уақыттарыңыз әдемі болсын.
әдемі қыздарымызға, құрметті қауым. Ал қыздар, между нами девочками деген тойды қалайсыздар? Дегенде маған бір қарап қойыңыздар. Жағдайларыңыз, көңіл күйлеріңіз жақсы ма? Негізі әркімнің көңілі әр нәрсені қалайды. Әйелдің көңілі нені қалайды? Әйел ай сайын ақ келетін айлықты қалайды. Жалқау көлденең келетін байлықты қалайды. Сатушы тауардың тез өткенін қалайды. Сараңдар қонақтың тез кеткенін қалайды. Ошақ отты қалайды, сиыр шөпті қалайды. Ерғали мен Бағила нені қалайды? Тілектің тәтісін қалайды, сыйлықтың жақсысын қалайды, шырқалар әнді қалайды, мұңғыралған биді қалайды, тамылжыған күйді қалайды. Ерлан, қалайсың? Мәңгі бақи келінімізді мерейді сүюді қалайды. Отырған көпшілік жастар бақытты болсын. Алатайдың әулетіне тойға келе берейік деп, туға жапалақ ұруды қалайды екен ағайын. Енді үлкен тамақтың алдында өзі үлкен кісілерге сөз беруіміз керек. Олар кімдер? Олар баламыз Етөренің нағашылары, бүгінгі ақ бесік алтын бесікті арқалап келіп отырған барша нағашылар қауымымыз. Құрал құдамыз, Гүлсара құдағиымыз, Қарашаш, Тұрсынкүл, Айгерім, Анар, Мадина, Қатира, Майра, Зәуре, Зибагүл, Майра. Бүгін 3 Майра екеміз ғой, Түреп шығарсақ болады екен негіз қыздар. Айжан, Айнұр, Жахан, Гүлбару, Дана, Әсел, Айсара атты барша жаңа құдаларымыз, құдағи, құдашалар. Біріміз қалмаймыз, бір екеуіміздің аттарыңыз есімдеріңіз естелмей қалса кешірім өтінемін, жалпап баршамыз келеміз ортаға. Түгел келеміз. Түгел келеміз. Келіп алды осында. Тағда бір өзіне сөз бермей қалса, Майра ханым тағда рет-ретмен бермей қалса да жаман ойыңдап келіп алды Айсара. Байқадыңыздар ма? Оның барлығы сіздердің көңілдеріңізден шығу, себебі сіздер Айсара мен бүгін Қайролла құдамыз үшін келіп тұрсыздар. Соныменен бәріңіз бірдейсіздер ғой? Түрекең бастайды ғой ме құралғыда? Арпы ішінде бір бидай. Молодец, қорқпай келді ағаларыңызға. Енді осы Түрекең бастасын деймін, сосын арқарада құдағиларымыз жалғастырады. Рахмет. Құрметті қонақтар, құрметті құдағи, өзінің жеңгелерім, әпкелерім. Бүгінгі осы қуаныштың себепкері болатқан інімнің немересі, маған немере болып келеді. Есік салар тойы құтты болсын, той боласа берсін, Құдай қаласа артынан ере берсін. Сіздер аман болсыңыздар, бір жақтан аман болып тұрған үшін қуанышты күндер көбейе берсін, Құдай қаласа. Не деймін мен? Экспронда болған деп сөйлеп келіп алған. Әйелдерін жиғазы айырды десін. Жатсақ таңда келдім ғой. Кеше ғана Павлодардан гүл қарызы чеңдетті. Давай деді. Сол той боласын. Жеңгелеріме, әпкелеріме рұқсат сөйлеуге. Приизді байқадыңыздар ма? Көрдіңіздер ма? Міне, прииздің алды ол жиенінен КамАЗ машина мініп жатыр. Құрамызға басылды. Не вот пап Медина көтейін деп жатсыз. Қанағат қылсаңызшы машинаны.
Ап ішінде бір ай болып қорықпай келіп бірінші тілекті бастаған үшін сізге машина. Гүлжахан құдаша бастасын қыздар. Нағашылар бар. Абысындардың үлкені тұр екен мұнда. Ары қарай нағашылар қауымы жалғастырады. Құрметті құда-құдағилар, Ерғали құда, Бағила құдағай, бүгінгі болып жатқан тойларыңыз құтты болсын, бесік той. Тойларыңыз тойға ұласын, кішкентай ертөренің бауы берік болсын, отау үйін құтты болсын. Тойлардың бастамасы болып жатыр ғой ертере үшін. Үлкен жауапкершілік азамат болсын. Кетпес дәулет кең берсін кішкентай ертеремізге. Құда қаласа соңынан іні қарындастары ере берсін. Тойларыңыз тойға ұласын. Maraş'ın yolu karşı. Ассалаумағалейкум жиналған көпшілік. Бүгінгі тойларыңыз баршаларыңызға құтты болсын. Құда-құдағи тұңғыш немерелеріңіз артынан ере берсін. Үбірлі-шүбірлі болып өсіп, өніп, көбейіп, кішкентай шаңырақтан үлкен шаңырақта, үлкен шаңырақтан кішкентай шаңырақтар шыға берсін. Ерика бала ана атанғаның құтты болсын. Ары қарайда осы әулеттің беделді де белді Ерлан екеуі отбасы болып, сыйлы да құрметті келіні болып, ардақты анасы болып, Бағила құрметті әже болып, аяулы елге сыйлы болып, мынау кешегі қазақтан өткен Айша биби мен Фатимама сияқты үлкен елдің белді аналары болып жүре беріңіздер. Сіздердің арқаларыңызда осы отбасы гүлдей жайнап қол құрып, ер азаматтар сіздердің жаңағы тіреулеріңіз әр уақытта бақытты отбасы болуды тілеймін. Құрметті құда-құдағилар, бүгін бәріміздің басымызды бір дастархан басына тоғыстырып отырған кейіпкеріміз Ерлан мен Мерейдің тұла бойы туғыштары Ертөре баламыздың бесік тойына келіп отырмыз. Той құтты болсын, тойы тойға ұласын. Ерғали құда, Бағила құдағи, Рымалды немереміздің дүниеге келген күні құтты болсын, өмір жасы ұзақ болсын. Құда қаласа артынан ұлдығызды еріп, бір баламыз мың бала болсын. Біз тілеулеспіз. Мерей қызымның ана болғаны құтты болсын. Ерлан баламыздың әке атанған күні құтты болсын. Осындай шаңырақта тойлар болып, сол тойларыңызға куә болып құтты болсын айтып, біз артынып, тартынып, нағашылар болып, қуаныштарымызды куә болып, шашуымызды шашып жүре берейік. Тағы біраз жылда сүндет тойға келейік құда қаласа. Кеше ғана менің бір қызым сүндет той беріп еді. Осы отырған абысын ажындарым, қайындарым, қайнағаларым бәрі менің шашпауымды көтеріп, мерейімді бір тастық тастап, сондай жақсы күндер сіздерге де жұғысты болсын. Бәрімізге той тілеймін. Тамададан танысы бар ма? Всегда сөйлеуге шансы бар. Сіздерді білмеймін, өзімнің собственный құдағиым. Мерейдің мамасының подругасы Гүлзина, Гүлизаның, өте Луизаның. Мен өзім өте жақсы танимын, ал Гүлжан құдағи жақсы деген. Құрметті құда-құдағи, Қайролла Айсара, мына ортадағы ортақ немелеріңіз құтты болсын, өмір жасы ұзақ болсын, дені сау болсын. Ерлан, Мерей, құда қаласа сендердің мынау ұлдарыңның бауы берік болсын, өніп өсіп көбейе беріңдер, жапырақтарын кеңге жайылсын, тамырларын тереңдей берсін. Құда қаласа көбейе беріңдер. Мынау құда-құдағи осы немелердің артынан ере берсін, шөбере шөпшектің қолынан екеуіңіз бір жастықта қартайып, майжалап ақсақалды ата, ақжаулықты әже болып жүре беріңіздер. Бәріңізге тілейтінім отбасыларыңызға амандық, денсаулық, құт береке бақ-дәулет, осындай той жұғысты болып, әрқашан сіздердің Мерейдің Ерлан мен Мерейдің жақсылықтарының куәсі болып жүре берейік.
Құдағилеке. Атира Құдағи сөйлесін, сосын біздің Құдағиның подругалары бар ма осында? Подругалар бар. Әсел, аға. Құрметті қонақтар, мына бүгін сіздермен біздердің ақ дастархан басында түйісіп отырғанымыз Ерғали Құда мен Бағила Құдағидің Рамал немересінің бесік той екен. Бесік тойларыңыз құтты болсын. Немерелеріңіздің бауы берік болсын. Айналайын Ерлан, Мерей қызым, мынау бөпелерің бауы берік болсын. Арқасынан ере берсін. Барлықтарыңыздың үйлеріңізде осындай алтын берсіп, тербеле берсін демекпін. Елдеріңіз сау болсын, бақытты болыңыздар. Саламатсыздар ма? Құтты болсын Құдағи той думанын, шақырып үлкен кішің той қылғаным. Тілеймін осы отырған баршаңызға қуанышты осындай бесік той болғаным деп бәрімізге жұғысты бола берсін. Ертөре ұлымыз елдің ертісі, халықтың сүйіктісі, мәртебесі биік кісі болып, үлкен жігіт, азамат болып өсе берсін. Мына 4 жұмаға дейін бәрімізде ұл бар, қыз бар дегенде қыздарды қияға қондырып, мына Мерей қызымыз былтыр бала келін болса, биыл ана келін болды. Енді бұдан кейін дана келін болсын. Елді елге қосатын қызымның барау жақсы екен, мың жылдыққа ұласқаны Құдағиның бары жақсы екен, Құдағидің бары жақсы екен. Подружкалар деген осы мінге, рахмет. Негізі Айсара абысын тату болса ас көп деген, абысынмен тату болыңыз, абысындар сөйлемесе болмайды, білесіз. Анар тұрмыңызда. Құдағи, анар Құдағи етсін. Ал құрметті Ереке, Бағила, бүгін шаңырақтарыңызда ұлан асыр тойдың ең жоғарғы тойы, ең күшті той осы немере той, бесік той деп өзім солай түсінем. Алғашқы тойларың құтты болсын, немерелерің құтты болсын, артынан ере берсін, ең ашып ертең анаусының аты кімет, мынаусының аты кімет деп жүре беріңдер екеуің. Отбасыларыңа амандық тілеймін. Мынау Қайырлы қайным мен Айсара келінімнің де алғашқы қуанышы, жүрек жарды, бәріміз қуанып осы тойға атсалысайық деп келдік. Рахмет. Қызметтеріңізге, бізге көрсетіп жатқан сый құрметтеріңізге рахмет. Өте ырзамыз сіздерге. Ерей қызымызбен күйеу баламыз бақытты болсын, үлкен отбасы бола берсін. Осы апаларының, аталарының жолын бере берсін. Әумин соған. Енді Ерекең менен бәкең осы Құдағилардан бастаңыз деп приздер берген. Мен сол приздерді таратуым керек. Енді ертөреге әдемі тілек ниет айтывастар, ертөре туралы барлық нәрсені білетін шығар деп, бірінші мен Гүлжахан Құдашадан сұрақты бастайын деп тұрман. Құдаша, ертөре туылған кезде салмағы қанша килограмм болыпты? Өте дұрыс айтады, 300-700 бағалай. Енді нағашысы Қарашашқа. Енді Қарашаш нағашысы қайдасыз? Я, айтыңызшы, сол кезде сағат неше болатын? Тура біледі екен, тұп-тура сағат 13:00. Абысындардың үлкені Құдағи, сізге сұрақ. Сол кезде, жалпы, ол бойы қанша сантиметр болыпты? Өте дұрыс айтады. Келесі, былай қарамындағы, маған үшінде бүйті жүрсің. Кімге? Былай қарай жүрейін ба, былай қарай жүрейін. Осы сары көйлекті абысын. Сары көйлекті, білесің сары түсті кімдер киет жалпы. Ештемеден қорқпайды, өжеттер киеді ғой. Құдағи, сізге сұрақ, оның туған күні айы жылы 22, 02, 22 дұрыс айтады.
айттыңыз. Мен сізге ешқандай сұрақсыз осы нәрсені бермеймін. Сізге бірақ сұрақ беремін. Сізге сұрақ беремін. Енді сонда оның жалпы жұлдызнамасы кім болды балапанымыздың? Дұрыс қой, Арыстан ғой, өте дұрыс айтқансыз ғой негізі. Арыстан оның жұлдызнамасы. Арыстан оның жұлдызнамасы. Кімге берейін? Ап деген қайсысы? Осы жаққа берейін ба? Осы жаққа берейін ба? Иә, әпкелер бар екен, иә? Сізге берейін. Қасыңызда балапан шығып тұр екен. Сізге сұрақ. Қазанға не сыймайды? Өте дұрыс айтады, қақпағы сыймайды қазанға. Қақпағы сыймайды. Енді Гүлжан Құдағи, мынаның ішінде бар ғой, итальянский золото плюс шашлык екен. Гүлжан Құдағи, қазанның орысшасы не екенін біледі. Өте дұрыс, октябрь қазанның орысшасы. Кімге берейін? Көрсетіп жіберіңіз. Мен кімге берейін да, анарға берейін да. Зөзірей. Капитан деген досым бар, туған әпкесі капитан. Өткенде баласын үйлендіріп қызметте болдық. Немересіне шақыратын шығар деген ойдамыз, қыз ұзатайын деп жатыр. Жақында бәрі өсекті білемін. Өнердегі барлық өсекті білемін. Анар, енді сонда баламыз Шымкенттің қай жерінде туылыпта? Нұрсат, дұрыс айтады. Нұрсат, перинаталдық орталығы. Кімге берейін? Кімге берейін сыйлық? Қайдан келдіңіз? Қазығұрттан келдіңіз ба? Қазығұртта қанша бөлме бар? Дұрыс, 2 бөлме, мужской және женский. Кімге берейін? Кімге берейін? Сізге берейін ба? Сіз қайдан келдіңіз? Шымкент. Шымкентте қанша поворот бар? Дұрыс, 2, оңға және солға. Дұрыс айтады. Рахмет, есекке суретке түсейік. Есекке суретке түсейік. Бағила негізі маған айтқан, бәрін осы нағашыларға бере сал беріп жүр. Сіздер білесіз, бәрін беріп жүрмін. Бірінші айтпақсыз ба? Осы Мерей қызыма ана болғанының өпесінің көрінді етіп қолына жүзіп тапсам дейді. Мерейка, алтыным. Мерейге ана болғаны үшін деп біздің осы әулеттегі, Қайшыл әулетіндегі ең үлкен аттыса алтын жүзік тағып жатыр. Тағы да әпкесі бар еді, кеше той жасап, себепті жағдаймен келе алмай қалды. Сол Мерей сіңлісіне алтын сақина сыйлап жіберді. Соның аманатын арқалап қабыл алды. Сырға дедім ба? Сырға дедім, құтты болсын жаным. Осы алтындай жарқырап, жанының жылуы мен жарығын осы отбасыңа сыйлап, бақытты ана болуыңа тілектеспін. Әйел бақытын, ана бақытын тілеймін саған. Әрекет, рахмет. Ең суретке жігіттер. Селфи! Суретке түсеміз. Суретке есекке түсеміз. Рио! Әлеке, барша қонақтарымызды ортаға биге шақырамыз. Кеттік. Бейміз сіздер үшін. Estoylarımız mutlu olsun. Kale ortaga başlayınızda öyle gibi. Ağalar akıllı. Kuzey kale. Haydi maşa. Sarhoşluk sende gökyüzün. Benim canım senin büyük gibisin. Sarhoştum canını örtünü gügen. Bir can olsa canım etti yakışsın. Ay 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 ay. Değilsin dersanın bilmeysin. Sarhoş bir gelsin gidesin görmeysin. Beni nelersin özünü görmeysin. Sarmayınım ne görelisin. Beni nelersin özünü görmeysin. Sarmayınım ne görelisin.
sonda geldin demişsin. Durup meni gördüm demişsin. Men sendimde durdum sağındığından. Ayçı canım aram endi ne deysin? Ay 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 ay. Deysin deysin baksanım demeysin. Sarılıp men gelsin gidesin gelmeysin. Yerim yaraysan gözünü görmeysin. Suyamaydan alınan ne kolay deysin. Deysin deysin baksanım demeysin. Sarılıp men gelsin gidesin gelmeysin. Yerim yaraysan gözünü görmeysin. Suyamaydan alınan ne kolay deysin. Yerim yaraysan gözünü görmeysin. Suyamaydan alınan ne kolay deysin. Sarmaydan alınan ne kolay deysin. Orada olsun gene. Sizler için. Mahmatlarınız Benim kameram kayda canım kaydasın. Seni izlerim uçurdan. Kapadım seni kaydasın. Yaşır benim süyükten. Beni digim marama. Sensiz oluşamam. Ay şanlama şanlama. Yaşır benim süyükten. Beni digim marama. Sensiz oluşamam. Ay şanlama şanlama.
глаза. Эй, Фаина, где твои глаза? Ты моя Фаина, Фаина, Фаина. Даже тебе не кажусь, забуду печальный груз.